Көп жылға дәстүрге сай Петропавлда ауыл шаруашылығы саласы қызметкерлерінің күні аталып өтті. Қазақ театрының жаңадан ашылған ғимаратында бас қосқан аграрийлер мен осы сала жұмысшыларын облыс әкімі Құмар Ақсақалов кәсіби мерекемен құттықтады. Биылда өңір диқандары мол өнім жинады. Осыған орай іс-шара барысында үздіктерге бірқатар марапат табыс етілді. Салтанатты кешке ауыл шаруашылығы құрылымдарының басшылары мен жұмысшылары, сондай-ақ аталмыш салаға қатысы бар мамандар келді. Мереке иелерін алдымен облыс әкімі Құмар Ақсақалов құттықтады. Құрметті жерлестер, баршаларыңызды кәсіби мерекелеріңізбен ауыл шаруашылығы қызметкері күнімен шын жүректен құттықтаймын. Солтүстік Қазақстан жерінің диқаншылары еліміздегі ең үздік диқаншылары деп айтуға негіз бар. Өйткені еліміздің 25% жиналған астықтың дәл осы жерде жиналады. Май дақылдардың 30%, сүт өнімдерінің 1/4 осы Солтүстік Қазақстан жеріндегі орналасқан сүт зауыттарының шығарылады өнімі. Жұмыртқа да солай. Республикада ауыл шаруашылығы өнімін шығару бойынша біз бірінші орындамыз. Он айдың қорытынсы бойынша өнім шығарған өнімнің көлемі 1 триллион теңгеден асып кетіп отыр. Шолақын ауданындағы Асыл логистик серіктестігі 2018 жылы құрылды. Агроқұрылым қызметкерлері егіншілікпен, мал шаруашылығымен де айналысады. Егістік жерінің көлемі 100 мың гектарды құрайды. Өнімдеріне сырттан да сұраныс бар. Мысалы, майлы дақылды Польша мен Беларусьтегі май өңдеу зауыттарына сатады. Ел экономикасының дамуына елеулі үлес қосып жүрген серіктестік басшысы Ғабиден Балғынбеков мемлекет басшысының жарлығымен құрмет орденімен марапатталды. Осы 2019-дан бастап жылдан жылға біздің урожайнымыз көтеріліп жатыр. Жуықшаммен былтырғы жылға салыстырғанда 50%-ға көтерді. Келесі жылдан бастап біз Құда қаласа сүт өнімінің зауытын салуға кірсеміз. Және де осы ауылдағы тұрғындарына барынша қолымыздан келгенше көмегімізді беруге. Енді өте қуаныштымын. Осы менің еңбегімді, ол тек қана менің еңбегім деп қабылдамаймын, себебі ол бүкіл менің ұжымым, біздің ұжымымыздың еңбегі деп бағалаймын. Мына президентіміз және де мына облыс әкімшілігінен берген бір бағалаған ордені деп санаймын. Облыс әкімі ауыл шаруашылық саласында ұзақ жыл адал еңбек еткен аймақтың агроөнеркәсіптік кешенінің дамуына үлес қосқан қызметкерлерді марапаттады. Аймақ басшысының қолынан құрмет грамотасын алғандардың бірі Қызылжар ауданындағы Зенченко ИК командиттік серіктестігінің машиналық сау операторы Галина Алексеева. Ол бұл кәсіпорында 18 жылдан бері еңбек етіп келеді. Но легкой работы не бывает. Жеңіл жұмыс болмайды ғой. Бұл салаға алғаш келгенімде сиырларды өрісте сауатынбыз. Ол кезде жағдай жасалмаған еді, ал қазіргі уақытта бәрі автоматтандырылған. Біздің басты міндетіміз бәрін қадағалап жүру. Жастармен де өз тәжірибемізбен бөлісіп жүрміз. Бүгін осындай марапатқа ие болып жатқаныма қуаныштымын. Еңбегімді елеген жандарға алғысым шексіз. Салтанатты шара Қазақстанның халық әртісі Роза Рымбаеваның және қалалық мәдениет қызметкерлері дайындаған мерекелік концертке ұласты. Майгүл Селбек, Михаил Казначеев, Жнақтар қызметі.